жігіттер өнер үйрен заманында, теңшілдік түгелімен өз қолында, түрлендір шаруаңды тұш жарысқа талабың алға басып тұрғанда. Бүгінгі тақырымыз өнерлі жастар жайлы болмақ. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Темірлан Рысбек. Бүгін біздің бағдарламамызда қонақта қаламыздағы талантты жастарға арналған Art Union ұйымының лидері Али Советов қонақта. Рахмет. Али, қош келдіңіз. Рахмет, рахмет. Армысыздар, құрметті көрермендер. Темірлан, рахмет осы студияға шақырып, қонақ қылып отқандарыңызға. Сұрағымызды бастамас бұрын осы өзіңіз туралы біз білмейтін ақпараттармен бөлісіп өтсеңіз, өзіңіздің өміріңіз жайлы. Менің өмірім Бесқарағай ауданы Глуховка ауылында дүниеге келдім. Сол ауылда өсіп мектеп бітірдім. Осы Шәкәрім университетіне ұлттық бірыңғай тестті тапсырып, Шәкәрім университетіне оқуға түстім. Қазір алдағы уақытта алға қойған жеке мақсаттарым бар. Сол мақсаттар бойынша жұмыс жасап келеміз. Жаңа ғана өзіңіздің Art Union ұйымыңыз туралы айтып өттік, осы талантты жастарға арналған. Осы ұйымды ашуға не себеп болды? Кім ашты және осы қай жылы ашылды? Бұл ұйымды негізі мен ашқан жоқпын. Мен осы ұйымның үшінші лидері болып саналамын. Осы ұйымды, Art Union ұйымын Сымбат ағамыз ашқан болатын, аға буынымыз. 2018 жылы талантты жастардан құралған шағын ұйымды жинақтап реттеген болатын. Ол ұйым ашылған кезде басында қатты неме аты шықпай кішкене жұмыс жүрмей тұрған болатын. Сол осы қазіргі уақытта Art Union ұйымы қазір екінің бірі білетін үлкен ұйымдардың қатарына қосылды. Осы ұйымдарыңыз қазір кезде қандай іс-шараларды атқарып жатыр? Біздің ұйымның іс-шарасы, біздің жұмыстың бағыты негізгі өнер жолында. Art Union ұйымы дегеніміз аударғанда өнер ордасы деген мағынаны білдіреді. Сол себепті біздің көп тікелей жұмыстарымыз өнер жолында болғандықтан, алда іс-шараларымыз көркем сөз оқу сайысы болады, жоспарда барлығы бар жасалып жатыр. Және де біздің өзіміздің жеке концертіміз Artfest деп аталады. Сол Artfest бірінші семестр бойында бір концерті берілген, және де екінші семестрде Artfest 2 деген концертті бермекшіміз. Осы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой Artfest деп. Естуім бойынша бұл Artfest деген сіздердің талантты жастарыңызды көрсету мақсатында ұйымдастырылатын концерт. Осы Artfest-тің тағы да бір ерекшеліктерімен бөлісіп өтсеңіз, қандай да бір қызықтар болды ма осы концертті ұйымдастырылған кезде? Айтады ғой, тойдың болатысынан болғаны қызық деп. Artfest кезінде талай-талай қызықтар болды, оның бәрін бүйтіп айтып отырса көп уақыт кетіп қалады. Негізгі бұл мақсаты осы біздің ұйымның талантты жастарын көрсету, және де қандай таланттарымен ерекшеленеді солардың бәрін ашып көрсету. Осы кезінде бізде кішігірім айтады ғой, кекілжін дейді ғой. Сондайлар болды. Балалар өзінің талантын аша алмай, сахнаға шыққанға ұялып, үлкен сахнаға шыққанға ұялып, сондай кішкене проблемалар болды. Ол проблемаларды шешіп келе жатырық. Негізгі айта өтсем, Art Union ұйымының ауызбіршілігі, жасап отқан жұмыстары барлығы менің көңілімнен шығады. Тағы қосарым болса айтам. Осы сіздерге университет тарапынан қандай да бір ұйымдарыңызға көмек көрсетіледі ме? Иә, бізге көмек көрсетіледі. Мысалға айтып өтсек, біздің Тәңірберген бір корпусында бізге жеке кабинеттер берілген өздерімізге. Дайындықтарға актовый залға рұқсат беріледі.
жеке мысалы микрофондарға рұқсат беріледі, бәріне аппаратураға рұқсатымен алып, әншілерді, бишілерді бәрін дайындық үстіндеміз. Өзіңіз осы Шәкәрім университетін оқиын деп айтып өттіңіз. Қандай мамандықта оқисыз және қандай мақсатпен түстіңіз? Мен техникалық физик мамандығында оқимын. Қазір 3-ші курс студентімін. Бұл мамандықты таңдаған себебім маған техникалық жағынан техникалық аппараттар маған жақын болады. Сол техникалық жағынан мен оңай мәселені шеше аламын. Қиын жұмыстарды шеше аламын. Осы ұйымда жалпы өзіңіздің алған бағытыңыз қандай, өзіңіздің өнер жолыңыз? Мен осы ұйымға кіргенде мен жүргізуші болып кірген болатынмын. Уақыт өте келе сахналарға шығып өз өнерімді көрсеткеннен кейін бас жүргізуші атағын алған болатынмын. Осы структураға кіріп осы қазір енді лидер болып отырмын, басшысы. Қазіргі кезде осы қазақ эстрадасында қандай әншінің өнерін сүйіп тыңдайсыз және ерекше бағалайсыз? Қазақ эстрадасында әншілер, мысалға айта кетсек, Димаш Құдайбергенұлы. Осы кісінің өнері барша әлемді таңғалдырып, барша әлеммен қоса мен де көңілімнен шықты деп айтуға болады. Димаш Құдайбергеннің өнері маған қатты ұнайды. Бала кезіңізде нені қатты армандадыңыз? Бала кезімде ер жетуді қатты армандаған екенмін. Қазір ойлап отырсам, ол арман жай ғана уақыт еншісінде екен. Осы жаңа ғана өзіңіз айтып өттіңіз, Art Union ұйымына қосылу үшін қандай өнердің қыры болу керек және ол ұйымға қосылар кезде, мысалға, сіздердің қоятын талаптарыңыз қандай? Біздің ұйымда әншілер, бишілер, музыкалық аспаптарда ойнайтын домбырашы, гитара, синтезатор, тағы да сондай сияқты. Және де суретшілер, ақындар, жүргізушілер, барлық өнері барлар осы Art Union ұйымның ордасында жиналған. Қойылатын талаптар... Ұялмай, қысылмай бізге келіп, анкета толтырып, өздеріңіздің сауалнамаңызды толтырып, тастап кетсеңіздер болды. Біз сіздермен міндетті түрде хабарға шығамыз. Сіздер осы келетін студенттерге өздеріңіздің тараптарыңыздан қандай мүмкіндіктер бере аласыздар? Мүмкіндіктер бізде универ ішінде, яғни үлкен сахнада көптеген өнерін көрсеткен балалар, қазіргі уақытта айтып өтсем, бізде әншілер жағынан, қазір әншілер өздерінің шығармашылықтарын түзеп, өздері жеке өздерінің әндерін шығармақшы жарыққа осы уақытта, алдағы уақытта. Өзіңіздің бос уақытыңыз бар ма және бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Бұлай қарап отырсам, енді бос уақыт жоқ. Бос уақыт болғанда өзімнің отбасыма арнаймын. Отбасымен көп уақыт өткізгенді қалаймын. Осы университеттің ішінде қандай да бір үлкен кең ауқымды концерт ұйымдастырғанда сіздерге спонсор бола алатын адамдар бар ма? Иә, әрине спонсор керек кезде үлкен аға буындарымызға жүгінеміз. Тіпті болмай жатқанда өзіміз бір амалын тауып сол мәселелерді шешеміз. Ұйымдарыңызда жалпы саны қанша талантты жастар бар? Бізде Art Union ұйымында 70-ге жуық талантты жастар бар. Оның 10 баласы біздің структура құрамында, яғни бас әнші, бас биші, организатор, бас жүргізуші, музыкалық аспапта ойнайтын, үйрететін, яғни барлығы сол структураға бекітілген, сол структураның жұмысы.
қалған балаларды өнерін ашып, таланттарын жетелеу. Жаңағы сол ұйымыңыздың ішінде құрамында бар талантты жастарға тоқталып өтсеңіз, олардың айналысатын қызметтері қандай? Біздің ұйымда өзіміздің жеке хатшы, пиар-менеджер, тоқталып өтсем, хатшымыз Нұргазина Аружан қазіргі өзінің жұмыстарын документация бойында жақсы атқарып келеді, тиянақты, нақты-нақты жұмысын атқарып отыр. Ал пиар-менеджер Дильназ Магауина қазіргі Инстаграм желісінде негізгі жұмыс қазіргі Инстаграм желісінде телефонда көп отырғандықтан Инстаграм желісіне көп көңіл бөлініп отыр. Сол Инстаграм желісінде, яғни стористер, посттар, қызықты ақпараттар, ұйым туралы мағлұматтар салынады. Және де біздің организатор Дарина. Ол қыздың жұмысы осы ұйымдағы әншілердің, бишілердің концертке дайындықтарын тиянақтап, жинақтап, сол концертке дайындау. Осы қазіргі қаламыздағы жастардың өнерге деген қызығушылығын сіз қалай бағалайсыз? Жастардың өнерге деген қызығушылығы жақсы деңгейде, қазіргі деңгейде, жоғары деңгейде деп айтуға болады. Қазір жастар шет-шетінен талантты, шет-шетінен өздерінің өнерлерін көрсете алатын, қысылмайтын жастар көбейіп келе жатыр қазір. Осы қаламыздағы жастардың өнерге деген қызығушылығын арттыру үшін не жасауымыз керек? Қалалық, яғни талантты жастардың басын біріктіретін бір орда, не болмаса бір сондай бір үлкен бір студия болсын, балаларға талантына көмектесетін, талантын ашатын бір сондай бір жер болса екен деп ойлаймын өзімнің ойым. Енді соңғы сұрағымызға да келіп жеттік. Алға қойған мақсаттарыңыз қандай? Алға қойған мақсаттарымыз, ұйымның мақсаты талантты жастарды барынша көп, көп ауқымда дайындап, яғни алда қойған өмірлік мақсаттарында өзінің армандарына жете білетіндей қып, болашақ жарық жұлдыз қылып, дайындау мақсатындамыз. Сондай біздің кішігірім болсын ойымыз бар, сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Және де балаларға айта кетерім, өздеріңіздің таланттарыңызды көрсетуден, бір жерде сөйлей білуден мүлдем қысылмаңыздар, ұялмаңыздар. Сахна барлық жерде де бірдей, көрермен барлық жерде бірдей, ал сіздердің таланттарыңыз әртүрлі. Бізге берілген уақыт таяп қалды, сондықтан осы орайда көрермендерге айтар жылы лебіздеріңіз болса, рұқсат. Айтып өтсем, сіздерге тек қана жақсылық тілеймін. Және де талантты жастарымыз көп болсын. Біздің бағдарламамызға осылай уақытыңызды бөліп келіп отырғаныңызға рахмет. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.